Осы айдың ішінде Астанада Украина дағдарысын талқылауға арналған саммит өтуі мүмкін. Бүкіл әлем көз тігіп отырған бұл маңызды жиынға Норманд төрттігі, яғни Ресей, Украина, Германия және Франция елдерінің президенттері қатысуы тиіс. Ресейлік сарапшылардың пікірінше, қазіргі таңда Украина мәселесін талқылауға Қазақстан аса қолайлы ел болып тұр. Себебі барлық тараппен байланысы жақсы ресми Астана келіссөздер кезінде бейтарап үшінші жақ бола алады. Әрі Украина дағдарысын реттеуге араласатын мемлекеттердің басшылары кездесу Астанада өтсе ғана келуі мүмкін. Сонымен қатар мамандар кез келген мәселені күшпен емес келісіммен шешіп отырған қазақ елінің дағдарысты реттеуге өзіндік пайдасы тиеді дейді. Қазақстан ақш пен Еуроодақпен және Ресеймен, Украинамен де үнемі жақсы қарым қатынаста. Сондықтан Украина дағдарысын реттеу үшін кездесудің Астанада өтуі пайдалы болады деп ойлаймын. Бұл мәселеде өзін халықаралық аренадағы арағайын мемлекет ретінде көрсетіп келе жатқан Қазақстанның ықпалы зор. Оның үстіне Украина дағдарысы шешілсе, бұл экономикалық тұрғыда қазақ еліне де пайдалы болар еді. Сондықтан меніңше Астана саммиті нәтижелі болады.